Hey, бәріне сәлем, достар! Бүгінгі видеода біз калмар ойынын ойнайтын боламыз Роблокста. И, короче, Роблокста болатын калмар ойыны өте қызықты екен, достар. Мен көрдім, что бірінші режим кәдімгі калмар ойындағы режимге ұқсайды бірінші кезең, ал қалған кезеңдердің барлығы әртүрлі екен, достар. Осы калмар ойынын осы Роблокста ойнап көрейін деп шештім. Ал, достар, сіздер лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, что қандай бұл, қандай режимдер болады өзі, қанша кезеңнен тұрады, соның барлығын жазып кетіңіздер. Так, ал бұл ойын бізде қазір 3 секундтан кейін басталады. Кеттік! Ал бірінші жүгіреміз, короче, жүгіріп қашатын боламыз андай бірінші режимде. Так, көрейік, қалай жасалған екен бұл ойында. Так, бізде адамдар шықты. Ей, мынау мен ғой, тұрсыңдар, күліп тұрмын ғой, короче. Так, мына жақта тұрған толпа адам кәдімгі біздікі. Қазір көреміз, қаншауымыз тірі қалады екенбіз. Жазып жатыр ана төбеде. Так, кеттік! Ал, достар, мына жақта астына "Everyone here will participate in six different games of 6 day" дейді. 6 day андай бірнеше күнге созылады дейді. Короче, кеттік енді, бастайық бұл ойынды. Ал кеттік! Ал, так, бізде есік ашылды и бізде адамдар. Қазір қызық болатын сияқты меніңше. Қазір барынша жақсылап тұрып ойнауға тырысамын. Так, мынау кәдімгі кукла, бізді атып тастайтын кукла. Ну, қазір көреміз енді, бір кукладан қашамыз әрі бері. Так, мына жақта толпа тұр. Кеттік! Ал біз жасыл жанды. И кеттік, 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 кеттік! Скорость, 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 скорость! Тоқтаймыз ау. Тоқтадық, болды, осы жетеді. Ух ты, атып жатыр, атып жатыр! Давай, давай, жүгір, жүгір, жүгір! Достар, мен білмей қалдым, үлгере алмай қалдым меніңше, қозғалып қалдым. Анау аяқта не істеп жүр ана адамдар, достар? Ана адамдар не істеп жүр вообще то? Так, олар да атып жүр ғой, прикинь. Ананы қара, не үшін? Тоқта, ту, мені итеріп тастады ғой артынан. Достар, мені артынан анау мына адам итеріп тастады. Ана тағы итерді, достар. Мені атып тастайды, по идее. Бітті, мен өлемін, себебі мен қозғалып қойдым ғой. Ана айттым ғой, қозғалып қойдым. Ну, енді мен қайтпаймын, по любому қайта алмаймыз, достар. 2,5 секунд береді, 2 минут 30 секунд береді екен. Қазір жақсылап тұрып ойнап, дұрыстап ойнаймын. Но нечестно ғой, достар, артымыздан итеру деген. Өздерін итерсе, қалай болады екен? Мынаны қара, итеріп жатыр. Давай, жүгір, жүгір! Ух ты, тағы да тоқтаймыз. Абайлау керек, абайла. Анау атып жатыр ғой, достар. Абайлау керек бізге. Жайлап жүре берейік осылай. Давайте, жайлап жүре берейік. Артымызда анау өлтіріп жатыр ау бізді. Жүгір, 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 жүгір! Жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз! Так, жайлап жүгірейік. Тоқта. Так, мынау бізді атып тастамаса екен. Мынау жүрсін, қарашы. Осы калмар ойыны басты ғой деймін, по идее. Тоқта, тоқтаймыз, тоқтаймыз, тоқталамыз. Аха, тоқтайды екенбіз. Так, абайлау керек бізді, а то деген на смерть жібереді. Тоқта, жүгір, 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 жүгір! Опа, аз ақ, 30 ақ секунд қалды, достар. Тағы да мені итеріп жіберді. Ой, бәсе, сөйт, красавчигі. Мынау бастығы өзі итеріп жіберді. Нечестно ғой, достар. Давай, давай, давай! И үлгердік, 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 достар! Жеңдік, короче, ура! База жоқ, 15 секундта ма, 13 секунд қалғанда үлгердік қой. Базар күшті болды, достар. Аналар жете алмай қалатын болып тұр ғой, иә. Явно жете алмайды бізге қазір, 100% айтайын. Ну, бітті ойын еще, атып тастайды аналар. Бітті, өліп қалды. Так, все, давай, келесі ойынға кеттік. Короче, келесі ойынды өтіп. Так, достар, енді бізде келесі ойын өте қызықты болады деп ойлаймын. Енді, по идее, келесі ойынды мен точно білмеймін енді. Ну, қазір көреміз енді, қалай қызықты болатын бұл ойынды. Давайте до конца көріп отырайық, достар. Мен максималка қызықты етіп жеткіземін деген ойдамын, что қазір неше түрлі жерлерге барамыз дегендей, неше түрлі андай кезеңдерді өтеміз. Қараңдаршы, өздерің қарап тұрғандай, біздің достарымыз азайып жатыр, иә, бара бара. Базар жоқ, міне, кезең ашылды. Бұл кезең қандай екен, қазір көреміз. Так, бізге бірінші төрт ұяшық берді, и төрт ұяшықтың ішінде мен мынау үш бұрышты, в общем, нені, печенька таңдадым. И біз осы печенька арқылы біз, так, печеньканы андай қиып не істейтін боламыз, то есть печеньканы шығарып аламыз. И бұл дұрыс емес болып қалса, қазір біз атып тастайды. Бұл ойынға 1,5 минут береді екен, достар. 1,5 минуттың ішінде, в общем, құрап қою керек қой бұны. Так, жылдам, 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 жылдам істеп тастау керек. Ойбай, жылдам істегенге мынау қиын екен, достар, мынаның өзін бөлу деген. Так, мен жылдамдайын. И все, достар, мен кішкене аз қалды. Мынау қандай, мынау печенька жыртылайын, жыртылайын деп тұр, достар. Қазір зорға дегенде бітсем, біттім, бітпесем, енді білмеймін қазір, достар. Ну, по идее, оңай нәрсе негізі былай қарасаң, бірақ асықпай істеу керек та. Но мен асықпай істейін десем, қазір уақыт кетіп бара жатыр. Так, так, осылай, осылай, осылай істейміз, осылай, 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 осылай. И все, достар, мен бұл печеньканы құрап біттім. И все, біз бұл ойыннан өттік. Так, келесі, бізде келесі ойын қалай болады екен? Ну, вроде барлық ойынды ойнадық қой енді, ә? Енді келесі ойын осы Роблокста өзі шығарылған болған болу керек, по идее. Но вот «Игра кальмарадағы» ойындарға ұқсас болмауы мүмкін. Ну, қазір енді көреміз, осы ойын қандай болады екен. Так, достар, қазір жақсылап қарайық. Енді бұл ойын оңай болмайтыны айдан анық бізге. Ну, енді қазір көреміз. Бізде мына жаққа адамдар шықты, и осы адамдар арқылы біз қазір не алатын боламыз андай. Міне, мен шығып келе жатырмын, көкелерім шығып келе жатыр. Осында қазір тұрады да, барып, ну, ойынды бастаймыз. Енді ойынды мен танымаймын негізі, қандай ойын екенін білмеймін. Так, қазір көреміз. Кеттік. Ал, карта басталды. Жүгіреміз, а? Давайте, кеттік. Жүгір, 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 бауырым, бауырым, бауырым. Так, достар, бірінші келеміз. Не істейміз енді? Тоқтап қалдық қой. Е, а, мынаны ұрамыз ба? Давайте ұрайық онда бізде. Так, қат, а, достар, мынаны қаттыру керек екен ғой. Мына жанындағы, иә, жанындағы мына power деп тұр ғой, сол күшті арттырып тұрып ұру керек екен. Қазір мен жеткізейін. Все, давай. Ну, нормально ұрдым ғой мен. А че, тағы жеткіз, тағы ұру керек па? И все, нормально болмай жатыр ғой, достар. Че то бұл оңай емес сияқты. О, все, енді кет, кет, кет. Келесі, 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 келесі. Бізде келесі ойын қандай болады екен қазір? Так, бұл да тоже күшке байланысты екен, достар. Ананы құлату керек сияқты, иә. Қазір дем арасында құлатып тастаймын деген ойдамын. Келесі ойынға, келесі этапқа кеттік. Мұнда 300, а, мыналарды енді біз тауып, а, жоқ, тауып емес, мына дәлме дәл қойып ойнауымыз керек. Ну, вроде бұл оңай емес, иә, әрине. Қазір бірақ көремін. Басамыз и тағы да, и үшіншісі, төртіншісі және бесіншісі. Все, достар, бұл ойынды мен изи аяқтадым. Енді келесі кезектегі, келесі кезеңді көреміз қазір. Так, енді біз мына жақта, а, мынаны айналдырады екенбіз. Так, айналмай қалды ғой менікі. Так, дұрыстап, дұрыстап, дұрыстап айналдырамыз. И все, а, нормально айналды. Так, иә, все, болды. Енді біз енді келесі. Ой, достар, мынау әлі аяқталмады ғой. А, жоқ, әлі болған жоқ. А, міне, айналып жатыр, айналып жатыр. И все, бұны да аяқтап тастадық. Давайте енді келесі, бесінші этапқа келдік. Так, бұл жерде не істейміз? Ләңгі тебеміз ба, не? Ойбай, ләңгі тебе алмай жатырмын, достар. Қалай тебеді мынаны? А, осылай, ана ішіне жасыл жану керек екен ғой, иә. Так, дұрыстап, дұрыстап, дұрыстап істеу керек. Енді дұрыстап істеймін қазір. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ну все, енді келесі этапқа кеттік. Ну все, ұттық ау деймін, по идее, достар. Ұттық, ура, ура! Ну, енді, по идее, нормально болды. Енді келесі этапты көру керек. И бізде, достар, келесі этап, білмеймін, мынандай екен. Келесі этапты күтуіміз керек. Кеттік. Ал, так, так, достар, енді біз басталмай ма, не, карта, достар, изи аяқталып жатыр пока что, нормально бәрі. Так, енді не істейміз? Мынау сатып алуға бола ма, не? О, достар, бірдеңе болып жатыр. 27 секундтай. А, достар, не басталып кетті? Қызыл зона болып жатыр, прикиньте. Бұл нені білдіреді? Атып жатыр, достар, қашу керек бізге. Походу, қазір төбелес бастала ма, бір бәле болатын сияқты. Достар, төбелесіп жатыр ма, не бәле болып жатыр? Ну все, достар, енді бүгінгі видео, по идее, осы жерден аяқтала салады ау. Келесі видеоларда, если жалғастырғаларың келсе, комментарий жазып кетіңіздер. Ну все, бүгінгі видео осындай. Сау болыңыздар.